Қазақстандық оқушыларға көп ұзамай тегін мүше қаптар таратылуы мүмкін. Бұл туралы денсаулық сақтау министрлігі мәлімдеген еді. Осылайша шенеуніктер жоспарсыз жүктілік санын азайтпақ. Дегенмен бұл әзірге ұсыныс ретінде қаралып отыр. Ал жамбылдық жұртшылық не дейді? Толығырақ халық пікірін біліп қайтқан Аят Асқарбекұлы айтып берсін. Қазақстанның денсаулық сақтау министрлігі 16 жастан бастап ата-анасының рұқсатынсыз жасанды түсік жасауға рұқсат беріп, мектеп оқушыларына мүше қап таратуды жөн деп танып отыр. Ал бұл ұсыныс халықтың жаппай наразылығын тудырды. Ата-аналарды елең еткізді, қоғам арасында түрлі пікір қалыптасты. Мамандар болса, кәмелет жасына толмағандар арасындағы түсік тастауды осылай тежемекші екен. Бұл жаңалыққа жамбылдық ата-аналар басып өтін қарсы. Әлеуметтік желіде қойылған сауалға сан пікірлер айтылуда. Аллам өзі сақтасын. Башылар осы пікірлерді оқып дұрыс шешім қабылдайды деген ойдамын. Мұндай масқараға жол бермеңіздерші. Керісінше, ондай жағдай болмас үшін қатаң жаза қолдануға болады ғой. Болашақ жастардың қолында. Жастарға алда жарқын болашақ барын көрсетіңіздерші. Мұндай сұмдыққа итермелемей. Одан да мектепте имандылық сабағын қосу керек. Балаларды мүше қап құтқармайды. Имандылық қана құтқарады. Ал мектеп психологтары бұл өзгеріс енгізілсе қоғам үлкен шығынға тап болатынын айтады. Өйткені ата-анасының рұқсатынсыз жасанды түсік жасатқан жасөспірім қайта қателікке жол беруі бек мүмкін екен. Бұл дегеніміз қиындыққа тап болған жанға қол ұшын ата-анасы емес ақ халаттылар созады деген сөз. Қазірдің өзінде заңсыз жасанды түсік жасатып жүрген қыздар қаншама. Мамандардың айтуынша мұндай бассыздыққа көбіне ата-анасы мүлде көңіл бөлмейтін қыздар жол береді екен. Ата-аналарымыз көбінесе жауапкершілікті қоғамға, мектепке оқу орнына артып қояды. Сондықтан да ата-ананың жауапкершілігін артып, осы тұрда ондай жағдайға барған ата-аналарға да мемлекет тарапынан шара қолданса, айыппұл салынса деген менің ойым бар. Расында бұл өзгеріс шетел тәжірибесінде бар. Бір жағы биліктегілер осы өзге елдің қағидасын ұстанып, жүктілікті тежегісі келеді. Айта кетейік, бұл әзірге ұсыныс қана. Егер заңға қол қойылса, қара көрсеткіштің артып не кемуіне еш кепілдік жоқ. Бірақ 40 үйден тыйылуы тиіс қара көздердің одан арғы жағдайы мүшкіл демесе жақсармасы анық. Аят Асқарбекұлы, Санат Аралбек, 77 News.